Жалғастырамыз. Глубокий ауданында қиял шеруі сәнді қолданбалы бұйымдар көрмесі ашылды. Көрмеге келген көпшілік аудандағы қолынер шеберлерінің бірегей авторлық жұмыстарымен танысты. Шыраға әріптестерімде қатысып қайтты. Сәндік қолданбалы бұйымдар көрмесі аудан шеберлерінің үздік жұмыстарын жұртшылыққа таныстырады. Мамандардың айтуынша, бұл жоба өнер саласына жаңадан қадам басқан жандар үшін шығармашылық орта қалыптастыруға тамаша мүмкіндік болмақ. Глубоковский район. Біздің ауданымызда дарынды адамдар көп, олар өздерінің бойындағы өнерді көпшілікке паш етіп бөлісуде. Көбісі ұмытып қалған сәндік қолданбалы өнер туындыларын қалай жасауды ата-әжелері немере шөберелеріне үйретіп жүр. Көрме түрлі жанрларды қамтиды. Бір жерде шоғырланған авторлық жұмыстар көптің жадында ұзақ есте қалары анық. Әсіресе республика көлемінде санаулы шебер ғана қолданатын әдіс пен дүниеге келген туындылар ерекше көзге түседі. Еркін тақырып болғандықтан тоқыма тігу арқылы жасалған бұйымдардан бөлек нақышталған заттар мен түрлі картиналар театрларға арналған қуыршақтарды көруге болады. Гүлшат Дәуенова сәндік қолданбалы бұйымдар жасаудың бірнеше технологиясын жетік меңгерген. Соның бірі картиналарды тығыз кестелеу әдісі. Гүлшат Дәуенова сондай-ақ ілмек пен шілтер тоқып, жастықтарда тігеді. Бұл ирландиялық шілтер. Мұны қазіргі уақытта тоқуды меңгерген шеберлер көп. Жібектен тоқылады. Осы нақыш түрі маталарға қолдануға болады. Көрме ұйымдастырушылардың айтуынша, осындай жобалар қолөнершілердің жұмысына назар аударып, шығармашылыққа қызығушылық танытқандар қатарын арттыруға сеп болады. Арай Нұрметоллақызы, Ирина Санникова, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.